Армысыздар арнамыздың аяулы да ардақты. Қымбатты де қадірлі теле көрермендері эфирде шын жүректен шыққан ақжарма тілектерді жеткізетін сазды сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы. Өздеріңізбен бірге мен Жансая Қайымхан. Құрметті көрермен, сіздің бүгін жақын адамдарыңыздың қуанышты күні. Ал сіз оған қалай жылы лебізіңізді білдіріп, тосын сый жасап таң қалдыруды білмей жатсаңыз, сазды сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасы сіз үшін таптырмас мүмкіндік береді. Көкшетел арнасы өз көрермендері үшін қызмет атқарып, ақ тілектерді жеткізуге әрқашанда дайын. Біз сіздердің жылы лебіздеріңізді ыстық лепатпен қуана жеткізуге әрқашанда дайынбыз. Біздің сазды бағдарлама арқылы туған туыстарыңыз бен жора жолдастарыңыздың қуанышты күнінде жылы лебіздеріңізді жолдауларыңызға болады. Сондықтан да осындай керемет мүмкіндікті қалт жібермеңіздер. Біздің мекенжайымыз Көкшетау қаласы, Мақтай Сағдиев көшесі, 19-ші үй. Уақыт ешкім тоқтата алмайтын алып кеме. Сол кеменің жүрісімен бүгінгі туған күн иелері де өмір толқындарымен араласа, адам өмірінің көктемі қуанышты сәттерге де куә болады. Өмір шуағы мен дауылы, қайғысы мен сауығы, жеңілі мен ауыры қатар алмасқан алпауыт. Өмірде күресіп жеңе білгендер де, жеңіліп жетегінде кеткендер де бар. Бүгінгі мереке иелері солардың алғашқысына қосылсын. Өмірде кездесетін сан қилы ауыртпалықтар мен қиындықтарды ақылмен, сабырмен жеңе білсін. Аспан бұлтсыз болмайды, демек адам өмірінде бұлтты күндері болады, бірақ сіздердің өмірлеріңіз шуақты болсын. Көлдей көңіл тілеймін таусылмайтын, өзендей өмір болсын сарқылмайтын. Аспанның айлы түндей ашық болсын, дұшпаның бір өзіңнен қашық болсын. Айта берсек тілеп көп таусылмайтын, жаза берсек қалам көп майыспайтын. Жүректегі тілекті өлеңменен жеткіземіз біз сіздерге шын көңілмен дей келе, бүгінгі туған күн иелерінің құрметіне мына бір әсем әнді тарту етеміз. Қабыл алыңыздар. Мен осындай болар мен, бұл бұлғыстай сайрап, жүзің жайнап, әдемі боп тұрар мен. Жаным, мен болмасам сен осындай болар мен, көңілдерден шығып таза тонық, елден алғыс алар мен. Махаббатсыз өмірде ештеңе өнбейді, махаббат ғашықтары тұмары. Ғашықты дедіндек махаббат емдейді, махаббат бейді шындардың. Өтті ғой өмірден үшін ғашықтар талай, төзімнің қанчасын арқалап. Бақытмен шашқан алтын арай, сезімнің патшасы махаббат. Шашып шабыттасып басына бақ қонар мен. Махаббатсыз өмірде ештеңе өнбейді, махаббат ғашықтары тұмары. Ғашықты дедің тек махаббат емдейді, махаббат бейді шындардың. Өтті ғой өмірден үшін ғашықтар талай, төзімнің қаншасын арқалап. Бақытның шашқан алтын арай, сезімнің патшасы махаббат. Арқалап,
бақыт нұрын шашқан алтын арай сезімнің патшасы махаббат. Балалар біздің бақытымыз, болашағымыз. Сондықтан оларды мәпелеп, аялап өсіруіміз қажет. Білдіршіндер мейірім күтеді және оны сезеді. Бала күн нұрындай шуақ шашқан күлкісімен, балдай тәтті қылығымен адам жүрегін жылытып шаңыраққа шаттық сыйлайды. Жарық дүниеге шыр етіп келген күнмен ата-анасының көз қуанышы, ата-әжесінің мақтанышына айналады. Еліміздің болашағы осы білдіршіндердің қолында. Сәби үшін ананың ыстық құшағы мен алақаннан асқан бақыт бар ма? Әрбір сәбиді қорғайтын періштелері болады. Міне сол періште оны өмірге келген, ақ сүт берген анасы емес пе? Бүгін қанша періште дүниеге келді екен? Бұл сұрағымыздың жауабын әдеттегідей облыстық перинаталдық орталықтың мамандарынан сұрап көрейік. Қайырлы кеш, Әсия Асылбекқызы, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіздер ме? Алдыңғы тәулікте перинаталдық орталықта 9 сәби алты қыз бала, үш ер бала. Ата-аналардың қуаныштары құтты болсын. Дүниеге шыр етіп келген сәбилер келешекте қырандай алғыр, сұңқардай зір, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қасқырдай өжет болып өсіп, елінің арқасы ертеңгесі биік азаматтары болсын деп тілейміз. Рахмет, Әсия Асылбекқызы, сізге зор алғысымызды білдіреміз. Ұжымдарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Ендеше бүлдіршіндердің құрметіне мына бір әуенді жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Түсірмедің әкешім көңілге қырау, өзің барда құт бақыт төрімде жүрау. Ұлым аман болсын деп өмірде мұнау, мойыныма тағыпсың жеңіл қоңырау. Тоңдырса сәл ызғар мұң тамыздай тамы күн, көк дедім қауыз жардым әкей, бәрі үшін қарыздармын. Бар қызығыңды қам жемеші қам құршын салдың өзіңді, дәл өзіңді яқылды жан жүзім ұрлы. Тұндырса сәл ызғар мұн тамыздай тамызған күн,
дедім қауыз жардым әке бір үшін қарыздармын Қырандай түлеп ұшқан арманымыз. Біз бүгін өркен елдің сарбазымыз анталып, ар алдында сапқа тұрып, қорғаймыз туған жердің арнамысын. Көк байрақ арайланған нұртаңымыз, жігіттің сынға түскен сұлтанымыз, дұшпанға қатал болған, досқа берік, жау жүрек, бауыр жанның ұрпағымыз. Ендеше келесі сөзі сәлем, халқымыздың тыныштығын, көзінің қарашығындай сақтап жүрген сарбаздарымыздан жолданып отыр. Көкшетау қаласы 55-10 әскери бөлімінің сарбаздары да туған туыстарынан жырақта жүріп, отан алдындағы борыштарын өтеуде. Сарбаздарымыз сазы сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасын пайдалана отырып, ата-анасы мен жақындарына, туған туыстарына жалынды сәлем жолдайды. Мен қатарда жауынгер Орынбек Мақсат Рахымбайұлы Көкшетау қаласы 55-10 әскери бөлімінде отан алдындағы борышымды өтедім. Шымкент қаласы Қазығұрт ауданында туыс бауырларыма әке-шешеме сәлем жолдаймын. Дәл осындай рухты сарбаздарымыздың жылы лебізіне біз де ортақтаса отырып, сарбаздардың туған туыстарына, жақындарына тек қана жақсылықтар тілейміз. Отбасыларыңыз аман болсын, мына бір сазда өн өздеріңізге арналады. Қабыл алыңыздар. Рухтан жаралғансың, құлыным. Өмірде ырысын тоналтпаған, намысын жоғалтпаған жандар ғана жеңіске жетеді. Арлы, адал азамат бол, мұрагерім. Алладан кейінгі шеберім, жан әке жан жүрегім. Самғасам күш қуат демеуім, сүрінсем тәрегім. Қалдырмас аязға ызғарға, алыбым масқар тауым. Жан әке қасында сіз барда, арайлы әр таңым. Көретін мен басқада
Құрметті көрермен қауым, сазды сәлем Бурабай әуендері құттықтау бағдарламасына берілген уақыт өз мәресіне жетті. Жақындарыңызды бізбен бірге құттықтауды ұмытпаңыздар. Қуанышты күндеріңіз, жағымды жаңалықтарыңыз көп болсын. Эфирде келесі жүздескенше, аман сау болыңыздар.